Халкаралық қазақ түрік университетінің кітапханасында «Олы даланың жеті қыры» Қазақстан тану жобасы шеңберінде қоғамдық келісім мен жалпы ұлттық бірліктің қазақстандық үлгісін насихаттауға арналған республикалық лекторийдің тұжырымдамасы тақырыбында көрме конференциясы өткізілді. Бұл Қазақстан тану жобасы Қазақстан халқы ассамблеясының 26-шы сессиясында жасалған бастамаға сәйкес Қазақстан этностары арасында қазақ халқының тарихы, дәстүрін, гуманитарлық және адамгершілік принциптерін дәріптеуге бағытталған. Жиынға мемлекет қайраткерлері, ғылыми сарапшылар, құқық қорғау органдарының қызметкерлері мен жастар қанатының мүшелері қатысты. Халқы ассамблеясы мен Қазақстан Республикасы президенті жанындағы қоғамдық келісім мекемесінің ұйымдастыруымен бүгінгі өзінің бастамасын алған республикалық лекторийдің басты мақсаты қазақ халқының салт-дәстүрі, мәдениеті, әдебиеті, философиясы туралы этностардың ақпараттану деңгейін арттыру және жалпыұлттық бірлік пен қоғамдық келісімнің қазақстандық нұсқасын қалыптастыруды көздейді. Қазақылықтың қаймағы ұлттық салт-дәстүріміздің қайнар бұлағы саналатын өңірдегі үш күндік семинар еліміздің оңтүстік бөлігінде орналасқан аудан қала тұрғындары мен сала мамандары үшін пайдалы әрі нәтижелі боларына айрықша сенім білдіремін. Баршаңызға мәлім, Қазақстанның берекелі бірлікке негізделген бастамалары дүниежүзілік қауымдастық жағымды бағалап келеді. Ассамблея маңайына топтасқан этностар еліміздегі таныта талай тірліктің бас қасында жүріп өз үлестерін қосуда. Елордадан арнайы келген практик ғалымдар мен кәсіби мамандардың тәжірибе алу, оның жұмысымызда өз деңгейіне ұқсата білуді біз үшін қашанда маңызды деп білемін. Түпкі мәні рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру шеңберінде айқындалған қазақтану жобасын ұғындыру арқылы қоғамдық және этносаралық келісім мәселелері бойынша білім білігімізді көтеріп, лекторияның бәріміз үшін тағылымы әрі пайдалы болары даусыз. Негізгі жобаның басты мақсаты қай этносқа жататынына қарамастан барша қазақстандықтардың ортақ мәдени кодын, біртұтас құндылықтарын және жалпыұлттық тарихи санасындағы негізгі халықаралық бірлігін нығайту. Сонымен қатар жиын барысында қазақы құндылықтар мен салт-дәстүрлерді дәріптеу барысында ұлттық қолөнер көрмесі ұйымдастырылған. Ең алдымен біз қазақ тану мәселесін қарастырамыз. Өйткені осы қазақ жеріне келіп көптеген ұлттар өздерінің екінші отанын тапқанын өздеріңіз жақсы білесіздер. Бірақ дегенмен мынау бүгінгі таңдағы жаңа трендтер, жаңа бағыттар, жаңа бастамалар әрине өз талдауын қажет етеді. Сол тұрғыдан алғанда ең алдымен мынау қазақ тану саласында біз көтеріп жатқан мәселе ол қазақ халқының құндылықтары, яғни мынау тарихының ашылмай жатқан беттері, жалпы қазақ тілінің мәселесі, тағы да осы қазақ тануға қатысты көптеген мәселелерді көтеріп, осы ұлтаралық деңгейде біз талдамақпыз. Сонымен қатар ең алдымен біз мынау көне бүгінгі таңда мына жаһандану әсерінен, жаһандану зардаптарынан жоққа кетіп бара жатқан, келмеске кетіп бара жатқан көптеген қазақ халқының әдет ғұрыптары, дәстүрлері, ырымдары, тағы да сондай мәселелер жөнінде арнайы әңгіме көтермекпіз. Қоғамдық келісім мен жалпыұлттық бірліктің қазақстандық үлгісін насихаттауға арналған республикалық лекторий қыркүйектің 3-нен 5-іне дейінгі облыс аумағындағы жоғарғы оқу орындарында жалғасын таппақ. Көркем Бердібайқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.